Bu tüm sübit iki tıhınçalın iki sallahtan bastan bebek gelen uhuyuldu bu jontan sağlam mıdır? Ağaya kadar bütün etonluk avşasını tüm sükürdü hıcılpı tonton sultan sal sakahirin araz mınlık tarıktan araz barda kaydarıla jonluk gelen uhuyuldan yörenen elben sütte dinlerim ama bu jonları yöreten taharan baran çoğara beçetinden bir gergitirli bit kumağılıkta hayıp bitkenlik. Minister soyistikçi dokuman tüherimmek. İki tıhınca 19 yıldan bu beşetinden bir gerge tirli bit. Dokumanlar bilgin Akşasyonu Organizasyonu Narodnak Seyliyeli Öbüge Sekme den terüste terinden vuru. Sakasarın ara sonluk tarıttan bilgini turgunan olsaya okutağız kehira. Manna bağlar ara kör bütçüler, il bihitler, otohutlar, otoğuna ulaşan bu sakalı etteka ihittenir, homoslanır, dümürdenir cömmut. Terilte terinmet sürün sılbutten cömmutuver sergevitir saka itagalin tarkatı. Onu tahanan bu iye yıl kabutun cömmutun sergevitin körü istiği arçılahın arangatçılahın gen bolır. Bastatan turan saka itagaladiyen tuguydi. İkkihinden sakabut sürün emteğe kutturun mastarın kaydak tuhanı ıkkutun sebilgen. Onu tüsühünden bu кеһи бетин айылкатын арыйы холор ололук достугунан токтор болулар кемере көрбөчү болар кемере тохот болар онун индивидуалдык биле белерин кайыс калырынан сакалар арыйы тегеллек бит теке икки улакан улу убайдар бит итегеллери биле владимир сейшкандыков онун терис итегеллери айы итегеле арыйы итегеле деген болар беге итегел бит сүрүнө ген оттон бу İye serbitiger, serbit doyduğu tutuyor iççilerger, ünlü süktü, kinlerden kördü hüyü diyen bulur bulurdu. Sakay itagaliger ötten bulur bulur gattan karıskal yürek adem bari. Bu tuguy dir buldakı kulu vur. Kehi bulur ebeyler bit eheyler bit etediler de anini umurmadı. Kehi civardakı kahtama anyi bulurdu. Kehi yaka kuhağını bağırma anyiydi. Ордук санама аниден эти карыскал үрөгө ден болор. Итинник биги бул сака жана үрүн сүннүн булан сырыттак бутуна бу анини каранын урбакка жомго кухаганы багар бакка жону кухаганны саңар баккордук сана бакка ырттак бутуна биги бебит карыскал бак болабыт ден. Эти хетер би манна үгүс кеми иттен итер кайдак бебитин карыстан ыктын себей кайдак карыскал уңустук бутун себей ден. İti heter bihi karıs kalbıt den bihigi itegal bit. Ulaşan karıs kalbıt bolar. Allah ta bihigi jonga kuhagana bağır bakka sırdıgınan üçügeyine nereh edil bulak bitna bihigi bebit södü ulaşan karıs kalbıt bolar. Bilin ki hi yürere den ulus ulus ayı sir doydu ayı itegal belöktöre terille nerille. Bu itegali jonga sergege tarqatar tugara tiyemder. İti kihi kereksir. İtler bir de seçöydü küleleyen beylerin, kıyakların ılan, cömmutun esse uygunlar arbitiler, küyüz keme bolalları bollar. Ondan küyüz keme bolu hıncallar da gana. Hette bunun adı. Ülelerin toktop bakka, kendince kiçağay bakka, inni bit çekke, inçağay den inni bakka, tongden tolu bakka, karsa hok kardılan, istek bitne. Cömmutur huktu var yeti, benim sürdüğen var, cön itağal bitir, kelener eller. Bihi bu öbügeler bir tuttun, Менага мен туттурм турба доктору болду. Олук атын эйгелек. Кехини кыдык өйүн санаатын сагылып же болор бит. Хотя бу мындык сайыны балагандар туттан шөй байды. Кыллар боллугуна неле кайы мындык балаган тутан бу манна оголору бу биге бүгелер бит манны кулдар буттара бу мандык көмүлө кохокто атлар бу биге оппуттына оппуткен самайды. Орто дойдуга бар көстөр күс биттен. Baharın bu hok put nöngü bihige köstübet küster bütün kırta kapsetar kıyaktağ put kenetten kördühür kıyaktağ put kemmit. Şöy batık baharın kıra oğunu jitsa terdağıttan oskular dağıttan iten tahardağ putna son keler kölüne bit küsteğ omuk polan taqsit edin. Üğürüden oksaynan ton kehi sanatıttan. Kaya bağırar üğürü kıra bolun ulaşan bolun kene abahalağ ten bihige bügüler bütöydüllere. Atı bu dümürdener camlar bu Ulaşan ırı abahatın üteriyen üleliği bit kılığır elginden. Bilgini
Джон ырыта тугуй дир баллаха кулубур. Сүхүх ырыта нахалбет. Сис сүхүх ырыта. Ис үес ырыта. Ити тохтаны ден. Испит үеспит ырыта там бары билер бит курдук. Билеген аспытыттан өлбөтүттү. Сүхүх ырыта дир баллаха бу сис сүхүх ырыта тон. Таңаспыт саппыт. Ити ары идерхи жан чарасты кин таңна жоопут судула. Сис ырыта ден Тоха бит бу кенники маннык хаян элбек систех кини кетүлген хаян көрдөккө кийбетигер нар бек сананы жайжыра бит онту кабыт барда сүгэр болон хыжыр эйгеннен кисин ыратыр ыртыннар түгеннер эме баллар бит анын кытатан то жомор жерге берете мете санагатын үчөй байтыга расына хыжым ден кум сананы тутуман ден ите хамылакан Сюди ырыяхым болар бит. Кие кокум сананы туту. Жону брастыгынарга верене ханада. Кеттен ралкас таксар. Бу чөй бады көйдөдөн бега эме алыгынан үлле якынады. Учону никете си сүйө кыгында ырылары арыяга етлер. Онда да төрүт аспытыгар. Төнү хатык бутунады. Эт балык Она карыта үрүн аз эти биги испит өспит үлетигер. Бейлерем тер болага тихолу. Былыргы кемне толору төрдөндөрүн толдактарына дүңүртүп тараллар денете. Онуттун билигин эме тутухаллар гынан баран арый үйөбүт улар ен эдерем сийдилер. Эдер угулур келлилер бихике итегалге. Итегалге ден болу бу баардаак айылгылаак айдарылаак жомут. Чортутнун утут сас ден болду билген. Хүрдөк күстөк жондор баалар ол курдук кулуур этеттиэмете. Амма эмхиттен Павел Николаевтен бар күстөк утухут. Да учой кырбөтчү. Петр Горовичтен бар эме амма эмхиттен итекки уолаттар хүрдөгүн тыылдан кабылдан олок силиктере ситен. Күстөк нуротемчиттер болдулар. Ону таханнан бу Амма гага кинейт бэти үйэт бүлүттен төрүттэк Маргарита Николаевна Лазарева ден бар наскы ден эме иттенен комостунан дүмүрдөнөн билген туран эйгеннен жонун сергетин тохугар ден үлели жат кебит нара эңер бардакка колубур бүлүү эңердертен Николаев Эдуард Валерьевичтен бу эме бир күстөк Идеркеги турда силиге ситен иттенен комостанан сунтар тан Игорова Анна Александровна Урсуна ден эме удаган үрдүкатын токпар эттетиитин уюлдуутун бартын аспыт эти улахан жомут этилер болур. Баалар күстөк аңа сайдан эрер көрбөтчүлөр отунан маанын эмтир илбииттер отуттар онуттан барларын Пока жомон карыстым эпте атырын солдурно силиктере сиппит жоном этете үлели хиджер күскөлели хиджер жомот эте балдар Олу хадер оголор келеллер от каракка бардым кепсир ха чөйдик этиттери ылар эти сакага утубага яхыллагата икки тыңча 12 13 жылдар кесетен тураллар сака аңардабы таңара айыл каттан айдарылах деп Айыл каттан айдарылаак жана бата бутуктар ибы көрбөтчүлөр, илбииттер, отуттар, онно толохон жана. Билеген бу ийиттенер комостунар дүңүрдөнөр. Былырды убайдар бут улакан эжийдер бут убайдар бут. Бу сака херигер мен каган көрдөкө 500 такса. Кыжас жая хатара бар. Биеке хүрдөгөн күз кеме болаллар, сыйга калтакан сынарын накпытына күлүнөн битинен манны кейгенден келен биллер эллер. Или бу бээлерин сыжаанлара улаканныга жопо ондон аран сахасырын араас муннуктарыгар ыңыран эмтетер түгеннере не баалар. Олорбут билигин ужордара же кинлер суолларын истерин салкыактаак жомуттак санар эллер. Сакаттан кыгыра нересе кыгыры турар. Маннык жону тайылка бээте
Өбүгелере бәйлере таланыталар бұлы бұ. Аға уғын бастатан тұран, аға уғын көріоқтағы істеқтәқті. Онтан білеген бұ тұғынан, анығы тұғынан сақабыт сірін, сақабыт жонын бары арчылан, анаңатчылан, бары бірге түмсен бір, бір күйіс болдақ бұтына. Доқ болуқ бұт темет еті, түмсен. Себе еқіттен оны тағанан алғышыттар балғыр. Бұ дүңірдірмәт қаябар. Ие сердойду итчілері, үтіе арайылар бұт. Кіннер тылларын істер ұлынар бұл бұт ұлақан алғышыттары балар, оны қалғышытынан құлығыра атықпын бағарабын Попов Иван Ивановичтен Нюрба алғышыта. Сүрдәқ ұлақан алғышыт болан тақсанырар. Әдер жонтан әте Григорьев Спирдон Спирдоновичтен бар білмәң қаңғыластың әне. Сүрдәқ күштәқ алғышыт тақсанырар әте ол құлығыр бәйетін. Әбігілер ерменнің барда жонлар балар әте, ондықыларын ұтымнан әметі чөй байдық. Соғын, соғын еңін арынан тақсаныр әке керексер дегі тақ олығыр. Ола атап тұр, сақан ұрылды бар, сақа тяғалин, онына көп бүйгінен ұстыл бұдын болып деген сөздердеп деге, тұрдың дәр мұған үленек ұйтағы жер жол болып ақтап жолады. Аха, тұрны көп. Аха. Ота бұл жонды бұл жүрде кем-кет дейлерек, еқтірек дейлерек, тұрны әлбәқ тұғаға. Эти бар сол де бу бардах кехин олсайнан бу тугу тулу ярду это бу брустой кехи тегар будан үрдүк тахамга турар кехи болла бардах кехин дет энне гынан кинне бу огу эрдегеттен олугор арас аракаттары көрүһүннөрөн арас ырылары тулуян ахардан силигин ситерен буутун эте буһаран колун эте коюннаран же онтон тахаран бу кыжык Қанара бит, қаяра бит те тақтырна бидде хайылдыр. Былыр бе өбегелер бит тағаны бұл инникелерін белгілінен 10 юллар еті. Онны те бардағы жоннор сәребейден, арас бейлері тоқ немаларынан жон түгін хайылдыр. Но бір ете мете лоқ сәренер бұл. Бардағы кейі тыла бұл таңқа кәмегер үлелі әбәтпет бе қолы бұр. Чопчу ете инникені белгілігінен әрежарықтына бұл. Бардах кейтіладен үрдәғі чіләғі. Суғы да барғынан кәбі хенсеп. Оның олық білер жоңғытығар. Әлбәқтал пыспыт кейгетігер сыл жаңғыт. Инне кейгетін бірақтарар болуын ден қайықпын бағарабын. Оттың бұ бардах жоңға әтеметі жон қоғаған. Олық қолты арас бақты көстір не хұрағыр әтеттерінден кейі әтер. Но қоғағаны түеспәт болы хатарын ден әтеметі. Бұл бі Әтен кәбіспеппетін барустой жаңмұт бәйлерігер өйдірігер ханаларығыр қатаң кәбіген баран, оны кәтеге әджар болан қалалдыр. Ол оны көріптін ұлақанын бұл маннық, батша маннық ден чөй байтық тақ сырдығы ұрағы ұраңалан әтен бердіққа. Қая бағарар кейі қытыр ғұту ден бар, олыққа хен бір ұрақын күріп бір. Арынан сабап күрдіп аспат болады. Тайтар бәкі тоқ боларынан. Бәе санатын, бағатын, үшөй байдық, көстібет күстер бітер, еті ғырыттақ бұтына ол санабыт, ол санабыт бәбітігер кәдерден. Оның үшігейі ұраңалды ғырыттақ бұтына ол оқ бұттағыны үшігей болу ден санаңнан салайттарын сөйтже қанады. Тоқ барда бітер үгестәқтен. Бұда ғыры қағанары бүтуе. Бұйыл сасқыннан түр бүтуе ден көрін бар бұд бәйбіт. Өрүтін әтәбін жоңы түн кәнеттен ғасырды болыр. Ардақ кәнеттен күндігір. Ол күрдіқ бігі далық бұтығыр. Бұ тұр ғытуыны ағын. Үшіғай кемнер кәлектір әден. Қайда түгенге санағатын түйірімен. Үғырақан болдағына чәпчекі ден. Құхаған болдағына үшіғай ден. Ол күрдіқ, ол құту әме бәғіт олық құт. Үшіғай чәпчекі болан ия. Мақтаны өренін көстібет күстерге бұл бәйе олырын аспыт күнгітігер. Бүгін сама күні көстіргітігер. Үрүйтін мақтаны жын. Ол мақталғыт оны төйінден бәйе терерге әңгелейді. Олық ұрақанды олығы аспыт болақытына әйеқі бұл тұрғытулары берен ұрақан олығы берелдір. Олады әйеге күйірергетігер, әйеге санағыт, әккет сейінгіт.
кытаатарыгар, күүрэригер ден тургутуулары берилдер. Онон бу тургутуулары олоккутур ыракана аахан бу тургутуулары этеңге асу кетерим эмактанын өбүгөлөр кетигер болдун, көстүбөт күчтөр кетигер болдун. Сака далбар кототтору өрүүтүн алгыскытын тутаһыджын. Оголор күтүгер болдун, кергеттер кетигер болдун. Хасырды туранга түшөй байдык. Сакалы санаанан саңаран алгысаны хырыт тақытына ол алгыскыт оғылыр күтігер тиен, жаңғытуар сәрге атер, кәргеттер кетер тиен, оғылыр күт кәргеттер кетер мечой байды қыржықтар атен. Үл етінен ден мәйнаға тілі бәдіға. Эр жаңғыт үрдік мәне қалдан оғылыр оден, онтон бігігі далбар құтыттар үл елері бұл саңы түрі бүт күс оғылыр, есер оғылыр бүттен. Ол аты бігігі бұдан нам хаққы тұра бүттен бұл батақ. Ол ең тәбін әтеті үл етінен ден бұл еті Тугу саңарара, тугу саныра барга тегилленер, огуру курдук, онна бу же кергенбитин бир уяр денебит. Биги эр жомбутун өрө тутаммыт. Ага оролун улатынларыммыт, иелер кинлери үчөй батык алкы хырыттак бытына, кинлер тылларын истен, кинлери кытта сүбелехе хырыттак бытына. Бу оғылыр бут, оны ме көрен, бу эркеге ага туга ден. Сол тата улатан. Хайета эр жаңгы этеме төттөн бу жакталлары биги үрдүк менен калган оголору бутулаты мен үрдүкпүн ден канда туттуман тойтукка эхиги олоккут эр жоннор олоктора жакталдардан тутулуп так бастатан туран жакталдардан төрүлдүлөр иеттен төрүлдүлөр эккисинен бу ие бу коньотор колонна догоргут ойоккут сакалы этекке кайдак тугу саныра кайдак тугу саңарара барда эр жон ологор тоқтақ эме сол талақ деп анан болдағанаттан беге бұл жақталар кыргыттар үчөй байдык эр жамбутугар алгысаны хырыттақ бытына кас бирди ыыл ети чөй байдык өйдөн ады бу огобун сакалы ийтен сакалы санаанынан сакалы аһынан ахатан алгыс аны хырыттақ бына мен огом чөл туруктаах жоллох кеи болан таксы деп Аллыктақ санағытларда тиектің де қалын өтіп түміп бүтігі жоңғыр сәргелер бағасының. Ұтос сақам жөнігір бағыр өмете сасқылы саяға сананы, ұллам ұрыны, тұс олық құтығар жолу сорғыны. Қайды түгенге сананы түйер бәкке сақалы сананын салайтарын, сырдық сананы арғы соңыстан ұрыттақ бұтына олық бұт күнтен күн тұпсан еға. Барғытығар жолу сорғыны